Örnekte ıkşamdap mänin tabıñdar deydi. Örnekte ıkşamdap alıp barıp mänin tabuğa kirseyik. Ekinşi esep. Ekinşi törtünşi esepterdi karastırayın ya. Törtte köbeytem jakşanın içindegi är bir kosulguşka jeke jeke. Sonda törtte nol bütün ondan üç eksiga köbeytem. Jäne minus eki kırkka köбейтем. Досымның жауы менің жауым болады, я? 4-тің таңбасы плюс, но минус. Сонда минус шығады. 4 көбейтілген 2 y. Я? Қосылған 7 бүтін 10-нан 8 x. Минус y. 4-ті 0 бүтін 10-нан 3-ке көбейтетін болсақ, 1 бүтін 10-нан 2 x. Минус 4-ті 2-ге көбейтетін болсақ, минус 8 y. Қосылған 7 бүтін 10-нан 8 x минус y. Енді бұндағы ұқсас қосылғыштар 1 бүтін 10-нан 2 x пен 7 бүтін 10-нан 8 x және минус 8 y және минус y. Енді екеуін қосатын болсақ 1 бүтін 10-нан 2 мен 7 бүтін 10-нан 8-ді қоссақ бізде 9 x болады. Және минус 8 y пен минус y-ді көбейтетін болсақ минус 9 y болады. Енді қараңыздар. Мұнда x минус y тең 0,15 деп қойық болған. Ал біз 9x минус 9y-ті тауып тұрмыз. Онда бұнда қараңыз, бізге x минус y-ті қалдыру үшін 9-ды жақшан сыртына шығарып жіберсек болады. Екеуінде ортақ көбейткіш бар, иә? Сонда 9-ды жақшан сыртына шығарсақ x минус y қалады. Тең жалғастыратын болсақ 9 көбейтілген x минус y-ім бізде 0,15-ке тең. Көбейтілген 0,15. Бұл дегеніміз бізде 4 бүтін 10-нан 5-ке тең екен өрнектің мәні. Келесі 4-ші есеп 1 мен 3 сіздерге болсын. 4-ші есеп енді бірден жақшаның ішіндегілерді ашайын, я? 5-ті 3x-қа көбейтсем 15 x, я? Тең мына жақтан жалғастырайын, ол жалғасы. Мынаның 15 x, 5-ті y-ға көбейтсем плюс 5 y. 2-ні 7x-қа көбейтетін болсам 14 x. 2-ні 12 y-ға көбейтетін болсам плюс 24 y. Енді ықшамдайық. 15 x пен 14 x-ті қосатын болсам 29 x. Я, ұқсас қосылғыш екеуі де. 5 y пен 24 y ұқсас қосылғыш. Бұларды біріктірем, яғни қосам. Онда 29 y болады. Енді бұнда да бізге бергені x қосылған y-тің мәні, ал бізге бұл 29 x қосылған 29 y. 29 жақшан сыртына шығарамын, яғни x плюс y керек маған. Енді x плюс y-ім бірге тең болса, 29-ды бірге несем көбейтем. Сонда бізде жауабы 29. Қалған есеп сіздерге келесі есепке көшейін. Есепті шығарудың өрнегін құрастырып, оны ықшамдаңдар, я? 706, 707, 708-ші есептерге шарт осы. Енді балалар бақшасына бірінші есепті қарасақ, 706-ны қарастырсақ. А альбом және Б қораша, Б қорапша түсті қаламдар сатып алынды. Альбом бізде А. Түсті қаламдар, яғни қалам Б қорапша алды. А альбом және Б қорапша түсті қаламдар. Бір қорапша түсті қаламның бағасы, енді бұның бағасы N теңге. Ал қаламның бағасы, так, қаламның бағасы N теңге екен, кешіріңіздер. Қаламның бағасы N теңге. Ал бір альбомның бағасы, бағасы альбомның бағасы қаламның 20%-ін дейді. Яғни мына N-нің 20%-ін тап деген, N-нің 20%-ін тап деген, N-іміз 100% болса, бұның 20%-і қанша? X, я? Бұнда X тең 20 мен N-ді көбейтеміз. Бөлемін 100-ге. Яғни қысқартатын болсақ 0,12
n ya. Mınanın bağası 0,12 n. Satıp alınan barlık albomlar men korpuşalardaki tuttuk alım kanca durat. Yani mına ekibini sim kosamız. 0,12 n kosulgan n. Onda 1,12 n çıktı. Келесі есеп. Так, мынан сәл кішірейтеге, сіздерге көрінетіндей қып қалдырам бірақ та. Келесі әсем 3 сан ойлады. Оның біріншісі А саны. Әсем ойлаған сандардың екіншісі бірінші санның 40%-інде. Бірінші сан, екінші сан, так, мынау бөлік есеп, е. Және 3-ші сан. 3 түрлі сан ойлады. Бірінші сан А саны деді. Екінші сан Birinci sanın 40%-inde, mınanın 40%-inde, yani 40% degenimiz 40% bölşikke aynaldıratın bolsaq 0,4-inde, yani bunun 0,4-ini tabu üçin köbeytemiz. Onda 0,4 A. Üçüncüsü ikinci sanın 175%-inde, mınanın 175%-inde. Yani 175% bölşik türünde yazatın bolsaq 1,175. Mına ikincisi 0,4 A bolsa, osıqan köbeytem 0,4 A. Әсем ойлаған сандардың арифметикалық ортасы қандай сан дейді. Енді арифметикалық ортасын тап деген қанша сан бар бізде? 3 сан бар. Яғни 3 санды қосып 3-ке бөлу. Арифметикалық ортасын табатын болсақ, А қосылған 0,4 А қосылған, так, мынаны көбейтетін болсаңыздар 175 көбейтілген 0,4. 4 бесім 22 ойда 7 4 28 28'ге 2-ні қоссам 30 тағы 0-і түседі. 3 ойда енді 1 4-ім. 4 ойдағы мен 7. Енді бізде өтірден кейін қанша бар? 3 цифр бар. Барлығы ондық бөлшектерде. Өтірде 3 қайдан? Онда мынадан айырам. 0,7. 0,7 А. Осыны 3-ке бөлеміз. Енді ары қарай бұны өздеріңіз аяқтарсыздар деген ойдамын. Келесі 708-ші есепке көшейік. Саяхатшылар бірінші күні баруға тиісті S километр қашықтықтың төрттен бірін, екінші күні бірінші күнгі жолдың үштен екісін жүрді. Қалған үшінші күні жүрді. Саяхатшылар үшінші күні неше километр қашықтықты жүруге тиісті? Енді бұнда да өрнегін құрастырып алдық бірінші. Бірінші күні, екінші күні, үшінші күні. Я, бірінші күні S километр қашықтықтың төрттен... Бізде барлығы S километр қашықтық. Соның төрттен бірін жүрді. Төрттен бірін жүрді тастаса, S алынған төрттен бір S. Сонда қалады қанша? Төрттен үш S жол қалды. Төрттен бір S-ті жүрді тастады. Я не қып 4-тен 1-ді S-қа көбейттім, естеріңізде болса, санның бөлігін табу, яғни 4-тен 1 бөлігін табу үшін со санға көбейтеміз. Енді екінші күні бірінші күнгі жолдың 3-тен 2-сін жүрді. Бірінші күнгі жолымыз 4-тен 1 S болса, соның 3-тен 2-сін жүрді. Бірінші күнгі жолдың, яғни бірінші күнгі жолым 4-тен 1 S болса, соның 3-тен 2-сін жүрді. 3-тен 2-сін жүрсе, так, бұл қысқарадымда 1, мында 2 қалады. Сонымен 6-дан 1 S жүрді. Қалғанын 3-ші күні жүрді. Саяхатшылар 3-ші күні неше километр қашықтықты жүруге тиіс? Мында қанша жүреді? Оны табу үшін не істеймін? Барлық жолым менде S. Одан аз айтам, 1-ші күнгі және 2-ші күнгі жол. 1-ші күнім менде 4-тен 1 S болған. Одан азайтамын 6-дан 1 S-ті. Сонда 3-ші күнгі жүретін тиісті жолым қанша? Мында жаңа 4-тен 3 S қалған. Я, немесе так, бәрін бірдей орындайық. Ортақ бөлім. Так, S тұра берсін. Ортақ бөлім. Мынан бөлімде 1 бар. 1, 4, 6-ға ортақ бөлім. 12. Мында 12. Мында 3, мында 2. 12-ден 3-ті алам. 9, 9-дан 2-ні алам. 7. 12-ден 7 S.
Şimdi bizim s'tin mani belgili 12'den 7 köbeytilgen 300. Şimdi ar kalaysın özleriniz esepterisidir. Kelesi esepki köşeyin. Döngülüktün töbeleri O nüktesinde bolatın gradustuk ölçemleri her türlü burçlarmen 4 bölükke bölüngen. Birinci burç A gradus, ikinci burç B gradus, üçüncü burç S, törtüncü burç D. Gradustuk ölçemlerinin kosinusu birinci jene ikinci burç 140, birinci jene üçüncü burç 160, birinci jene törtüncü burç 180. Burçların her kaysının gradustuk ölçemlerin istengler deydi, tabındar deydi. Al kırsak. Birinci buruş A gradus. Birinci jene ikinci buruş. Tak, ikinci buruşun B. Yani alfabetlik retlik bu ne? A buruş ben B buruştu kossa 140 gradus deydi. Birinci jene üçüncü. A men sını kossam kanca şıgat deydi? 160 gradus şıgat deydi. Birinci jene törtüncü buruş. Birinci және төртінші бұрыш. А мен Т-ны қоссам 180 градус дейді. Бұрыштардың әр қайсының градустық өлшемдерін табыңдар. Енді біз білеміз, шеңбер бір айналып шықса, ол қанша градус? 360 градус екен ескерейік, е? Түгелмен айналып шыққаны 360 градус. Осы қаз керек болуы мүмкін. Енді мынаны қалай шығарамыз? Есептейік. 3A. Я мынаның барлығын қосам. Я мына бір стандартта емес бір теңдеу шыққалы тұр. Мына үшеуде теңдеулер қарап отсақ, бұның сол жақтарына сол жағын, оң жағына оң жағын қосам. Сол кезде қараңыз. Мынаның барлығы бір-біріне қосылса 3A болады. Е, 3A бар. Және VSD қосылған V градус, қосылған S градус, қосылған D градус. Тең мына жақта барлығын қосатын болсақ 160-қа 140, 300 оған 180 қосылады. 480 градус. Енді бұдан шығатыны қараңыздар. Бізде қазір V S D V S D және және тағы бір есептемес бұрын мынаны ескере кетейік. A мен B A мен B 140 градус болса, я, A мен B 140 градус болса, онда бізде A мен B 140 градус болса, онда S мен D қанша болады? S қосылғандамыз қанша болады? S мен D-ның қосынысы 360-тан, жаңа айттық, я, барлық 360 градустан алып тастаймыз ғой 140-ты. Сонда бізде қанша қалады? 220 градус қалады. Келесі A қосылған S дейді. A градус қосылған S тең бізде 160 градус болса, A мен S на екеуі бірігіп 160 градус болса, онда B мен D қанша? B мен D 360-тан 160-ты алып тастаймыз, онда бізде 200 градус болады екен ол екеуінің қосынысы. Және A мен A D-ның қосындысы 180 болса, A мен D на екеуі 180 градус болса, онда бізде S мен B немесе B мен S қанша, ол да 180 градус болады. Яғни 360-тан 180-ді алып тастаймыз. Енді осыны мынаны жаңағы мынау сияқты қосып көрейік, қосып көрейік. A бізде қанша? 1 2 3. 3 A бар.
қосылған v-дан қанша? 1v, 2v, 3v. S-дан қанша? 1s, 2s, 3s. Бұлардың барлығы қосылып жатыр, иә? 3s, d-дан 1d, 2d, 3d. Қосылған 3d. Енді мына жақта барлығын қосатын болса қанша болады? 140-қа 220-ны қоссақ 360. Мында да 360, мында да 360. 360-ты 3-ке көбейте салатын болсақ 1080 градус. Енді бұдан ары қарай, мынаның барлығында 3 бар. Ол 3-ті мына жақта жақшаның сыртына шығаратын болсақ 3. Мында A, B қосылған S қосылған D тең болады 1080. Onda bizde A plus B plus S plus D'miz 1080'i 3'e bölsek 360 gradus çıkar ya. Şimdi bu şerden neni tabalamız? Na A plus B plus S D'miz bunda bölüp alatın bolsak. Bunda 2A, na 3A'nı 2A plus A plus V plus S plus D деп алатын болсақ, бұл 480 градусқа тең. Е? Енді менің A plus V plus D деп отырғанымыз қаншаға тең? 360 градусқа тең. Онда 2A қосылған 360 градус тең 480 болса, менің A бұрышым қаншаға тең болады? Так, 2A бұл 120-ға тең болады, 480-ден 360-ты алып тастаймыз. Енді бұдан A тең 60 градус. Я 120-ны 2-ге бөлесіз. А, так, бір шеті таптық. Енді рет-ретімен таба берсек болады, я мына жерге қойып тапсақ болады. Немесе мында қойып тапсақ та болады, я. Бірінші шарт, екінші, үшінші шарт бойынша. Бұны тапсақ болады. А 60 градус бірінші теңдеу бойынша, мына бойынша. A 60 градус, оған B градусты қосса 140 градус шығып тұр. Онда менің B-м неге тең? B бұрышым 140-тан 60-ты алып тастаймыз, 80 градусқа тең. Келесі сыны табуыма болады. Екінші теңдеу бойынша 60 градус қосылған S тең 160 градус. Бұдан S бұрышы тең 160-тан 60-ты алып тастаймыз. Қанша қалады? 100 градус қалады екен. S-ның мәнін таптық, енді D қалды, иә? D-ны мына жер бойынша таба береміз. Үшінші. A-ның мәні бізде 60 градус болды, оған қосамын D-ны тең 180 градус дейді. Сонда бізде D бұрышы 180-ден 60-ты алатын болсақ 120 градус қалды. Сонда біздің әр бір бұрышымыз жеке-жеке табатын болыс таптық. 60 градус А бұрышы, Б бұрышы 80 градус, С бұрышы 100 градус, Д бұрышы 120 градус. Келесе есепке көшейік. Так, мынау бізде артық болып қалды, бұл қажетте де жоқ екен. Мына бір жерден түсінсек болды, бізге бірақ түсіну үшін мына біреуді қажет еттік. Өрнектің мәнін табыңдар дейді. Енді мында x тең 2 деп болған, яғни мына жерімізде 2 тұрса, біз мына жақтан бастаймаймыз, е? Сондықтан біз ең астынан бастаймыз. 2 азайтылған 2-ден 1. Мында бөлімі 1 бар, сонда ортақ бөлім 2, мында толықтауыш көбейткіш 2-де, мында 2 2 4, 4-тен 1-ді алсақ 3, 2-ден 3. Енді не істеймін? Мына 1-ді бөлемін осы 2-ден 3-ке. 1 көбейтілген 3-тен 2 болады, сонда 3-тен 2 шығады, 1-ге көбейтсеңіз. Бұны азайтам 2-ден. Үшінші амал. 2 азайтылған 3-тен 2. Бұнда да бөлімінде 1 бар деп қарастырсақ, ортақ бөлім 3. Мында толықтауыш көбейткіш 3-тен, мында 1-ден. 3, 2, 6, 6'tan 2'ni alam, 4, 3'ten 4 çıktı.
Енді оны бірді бөлем 3-тен 4-ке. 1 бөлінген 3-тен 4. Бұл дегеніміз 1 көбейтілген 4-тен 3. Яғни жауап 4-тен 3. Енді оны 2-ден азайтамыз. 2 азайтылған 4-тен 3. Бөлімінде 1 бар. Ортақ бөлім 4. Бұнда толықтырғыш көбейткіш 4-тен. 4 2 8. 8-ден 3 толсақ 5. 4-тен 5. Бұл дегеніміз 1 бүтін 4-тен 1 немесе 1 бүтін 100-ден 25. Осымен видео сабағым аяқталды.